Сәлеметсіздер ме достар? Бүгін мен 611 есепті шығаратын боламын. Ендеше берілген дәптерге жазып алайық. Номері 611 есеп. Біріншісін жазамыз. 9-дан 2 көбейтілген x, яғни x белгісіз. 12-ден 5. X тең болады 12-ден 5-тен бөлеміз 9-дан 2-ге. X тең болады 12-ден 5-ті көбейтеміз 2-ден 9-ға. X тең болады 9-ды 3-ке қысқартсақ 3, 12-ні 3-ке қысқартсақ 4. Сонда 8-ден 15 шығады. Енді 15-ті 8-ге бөлсек 1 шығады. 1,8-ден 7 болады. Енді екіншісін шығарамыз. Екіншісінде 15-тен 4-ті көбейтеміз y-ға, тең болады 5-тен 2. Y тең болады 5-тен 2-ден азайтамыз, яғни бөлеміз 15-тен 4-ті. Y тең болады 5-тен 2 көбейтілген 4-тен 15. Y тең 15-ті 5-ке бөлсек 3, 5-ті 5-ке бөлсек 1 болады, 4-ті 2-ге бөлсек 2, 2-ні 2-ге бөлсек 1. Сонда 2-ден 3 шығады. Енді 3-тен 2-ні қысқартамыз. 3-ті 2-ге бөлсек 1, 1,2-ден 1 шығады. Енді үшіншісін шығарамыз. Үшіншісінде 5-тен 3-ті көбейтеміз x-қа. Тең болады 6. Енді x тең болады 6-ны бөлеміз 5-тен 3-ке. X тең болады 6 көбейтілген 3-тен 5. Енді 6-ны 6-ға қысқартамыз, 3-ке қысқартамыз 2, 3-ті 3-ке қысқартамыз 1 болады. Енді 1-ден 10 шығады. 2-ні 5-ке көбейтсек 10, 1-ден 10 болады. X тең болады 10-ды 1-ге бөлсек 10 болады. Енді төртіншісін шығарамыз. Төртіншісінде 8-ден 7-ні көбейтеміз y-ға. Y-ға тең болады 14. Y тең болады 14-тен 14-ті бөлеміз 8-ден 7-ге. Y тең болады 14 бөлінген 7-ден 8. 14 7-ге қысқартамыз 2, 7-ні 7-ге қысқартамыз 1 болады. Сонда 1-ден 16 болады. Y тең болады 16-ны 1-ге бөлсек 16 шығады. Енді бесіншісін шығарамыз. 7-ден 3-ті көбейтеміз x-ға, тең болады 1,5-ден 4. X тең болады 5-ті жазамыз бөліміне. 5-ті 1-ге көбейтеміз 5, 5-ті 4-ке қосамыз 9. Мен аралассанды бұрыш бөлшекке айналдырып жазып жатырмын. Енді оны бөлеміз 7-ден 3-ге. X тең болады 5-тен 9-ды көбейтеміз 3-тен 7-ге. Енді 9-ды 3-ке қысқартамыз 3, 3-ті 3-ке қысқартамыз 1. X тең болады 5-тен 21 болады. X тең болады 21-ді 5-ке бөлсек 4,5-тен 1 шығады. Енді алтыншысын шығарамыз. 10-нан 9-ды
көбейтеміз y-қа тең болады 4,2-ден 1. Y тең болады 2-ден, яғни аралас санды бұрыш бөлшекке айналдырып жазамыз. 4-ті 2-ге көйсек 8, 8-ге 1-ді қоссақ 9 болады. Бөлеміз 10-нан 9-ға. Енді y тең болады 2-ден 9-ды көбейтеміз 9-дан 10-ға. 10-ды 2-ге бөлсек 5, 2-ні 2-ге бөлсек 1 болады. 9-ды 9-ға бөлсек 1, 9-ды 9-ға бөлсек 1. Сонда 1-ден 5 шығады. Y тең болады 1-ден 5. Y тең болады 5-ті 1-ге бөлеміз 5 шығады. Мен барлық есептерді шығарып болдым. Онда сау болыңыздар.